Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Еркен Азайтқожа. Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және агроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин Абай облысына сапар шеңберінде өңірдің елді мекендерінің интернет желісіне қол жетімділікті қамтамасыз ету жөніндегі жол картасына қол қойды. Қол қою рәсіміне облыс әкімі Нұрлан Оранхаев қатысты. Бүгінгі кездесу тарихи терең Семей қаласында өтуде. Өздеріңізге мәлім, Семейде Қазақстан аумағындағы алғашқылардың бірі болып телеграф желісі, телефон желісі, су құбыры желісі және алғашқы мұрағат ашылған жер Қазақстандағы интернет отанында Семей қаласы болып табылады. Сол себепті біздің облыста телекоммуникация және инновация мәселелерінің өзінің тарихы бар. Жол картасын іске асыру шеңберінде 2027 жылға дейін Абай облысының елді мекендерінің 94% интернетке сапалы, кең көлемді қолжетімділікпен қамтамасыз ету жоспарлануда. Интернетпен қамтамасыз ету әсіресе шалғай ауылдардың тұрғындары үшін маңызды мәселе болып табылады. Бүгінгі таңда облыста 131 елді мекенде, оның ішінде 4 қала орналасқан. Абай облысының әкімінің аппараты жүргізген талдауға сәйкес 65% немесе 215 елді мекен интернетке қолжетімділікпен қамтамасыз етілген. 28% немесе 93 ауылда желі Бүгінгі таңда Семей қаласына іссапардың аясында әкім облысымен бірге жол картасына қол қойдық. Ол не деген жол картасы? Бүгінгі таңда байланыстың сапасы, интернеттің әлсіздігі ол өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Сондықтан сол мәселелерді шешу мақсатында біз әкімдікпен бірігіп сол арнайы жол картаға қол қойып жатырмыз. Ол жол картаның мақсаты жаңағы осы 116 ауылды мекен бар, біз Семей облысында интернет жоқ елді мекендер. Солардың саны 116, сол 116-ның 95-ine қалай интернетті жеткіземіз, қалай ол мәселелерді шешеміз, бір жерде жаңа оптиканы тартамыз, бір жерге жаңа тректерді, антенналық тректерді орнатамыз, сонда нақтыланған мәселелер сол жол картаға енді, ол жол картада республикадан бюджет қаражаты көзделген және де мынау жергілікті атқарушы органнан, яғни әкімдіктен де 25 осындай трекке, антенналық трекке қаражат қарастырылған. Және де операторлардың өзінің жауапкершіліктері бар. Операторлар 44 базалық станция өздерінің қаражатынан орнататын болады. Және де 27 жылға дейін 330 шамамен елді мекен бар ғой. 203-іне оптикалық сыммен интернет жеткізілетін болады. Яғни республикадан қомақты қаражат бөлініп, осы ауылдық мекендерге дейін 203-205 ауылды мекенге дейін жаңа оптикалық сыммен интернетті жеткізетін боламыз. Жол картасы бойынша жасалған жұмыстардың нәтижесін осы жылдың соңына дейін көретін боламыз деді. Бірнеше антенналық тректерді орнатып, шалғай елді мекендердегі интернет сапасы артатын болады деді Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және агроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин. Еркен Зайтқожа, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Күні кеше қаламыздың оң жағалауында Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің ансамблінің көшпелі концерттік бағдарламасы өтті. Толығырақ келесі бейне материалда. Қаламызға Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара бөлімінің әскери патриоттық қызмет басқармасының ансамблі келіп, концерттік бағдарламасын ұсынды. Сонымен бірге шекарашылар ансамблінің күміс көмей әншілері, мәңгілік ел, үш бақытым отан, батырлар ұраны, туған жерім, қазақтың жігіттері, күзетте, өзге де патриоттық әндерді жұртшылыққа тарту етті. Ансамбль ол шекара қызметі, жастарды отаншылдыққа тарту және шекара қызметінің имиджін көтеру мақсатында келіп отыр. Негізгі репертуарда жастардың рухын ояту және отаншылдыққа тарту ән күйлері бар. Негізгі ансамбль қазіргі уақытта Қостанай қаласынан бастап шекара аймақтарында. Толқын толғар тулап бірге өркеуде.
ансамбль барлық облыстар мен қалаларды аралап, рухани және патриоттық әндерді қала тұрғындары назарына ұсынып, халық көңілінен шыға алды. Еркен Зәтқожа, Сұңғар Толымхан, Арлайын Сақов, ТВ Калды, телеарнасы. Бүгін қаламызда жаңа халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Ашылу салтанатына Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және агроғарыш өнеркәсібінің министрі Бағдат Мусин қатысты. Семей қаласындағы 4-ші халыққа қызмет көрсету орталығы жалпы ауданы 693 шаршы метрді құрайды. Жаңа халыққа қызмет көрсету орталығында дайын құжаттар кіру тобында сәлемдеме терминалдар орнатылған. Кейін тәулік бойы халыққа қызмет көрсетіледі. Жайлылық аймағында 8 терезе, әлеуметтік қызметтер аймағы бойынша 4 терезе, құжаттама аймағы бойынша 4 терезе, нәтиже аймағы бойынша 1 терезе және мемлекеттік қызмет көрсету орталығы арнайы мобильді қосымшалар бар смартфондар 8. Байланыс аймағы 8 орынды қамтиды. Халыққа жылдам әрі тез қызмет көрсету көзделуде. Біздің ашылып атқан жаңа мекеме, заманауи мекеме, бұның ерекшеліктері бүгінгі таңда жаңа ремонтпен сәйкес жасалған. Бұл жаңа форматта халыққа комфортный зона дейді, секторға бөлінген. Бұл жерде 27 адам маманынан құралған қызмет көрсету орталығы болады. Бұл жерде ерекшелігі жаңа оргтехникамен, жаңа мебельмен, жаңа ремонтпен қамтамасыз етіп, жаңа цифровой қызметтер бар. Бұл как смартфон сияқты халыққа ыңғайлылығы жағынан. Және бұл жердің ашылған себебі осы Семей қаласында жаңадан соның зданияның керектілігінен осы районды таңдадық Қаржабай көшесінде, өйткені жақын маңында Қарағайлы ауданы бар, районы бар, энергетик районы бар, Красный Гордон деген сияқты. Бұл жерде 70 мыңнан астам халық тұрады, соларға жақын болсын деп орналастырып осы жерді таңдадық. Жаңа халыққа қызмет көрсету орталығының ашылу салтанатына Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібінің министрі Бағдат Мусин қатысып, жаңа орталықтың жұмыс барысымен танысты. Енді сондарға адам келу бір жағынан ыңғайлы шығар, бірақ оларға электрондық үкіметті насихаттау біздің басты жұмысымыз. Өйткені электрондық үкіметте онлайн түрде қызмет түрлері көбейіп жатыр күннен күнге. Оларды алу және оларды алуға сол электрондық түрде жүгіну, электрондық түрде қызметтерді алу, ол біздің сондарға деген ауыртпашылықты тиімділігімізді арттырады және сондарға деген ауыртпашылықты азайтады. Біздің ойымызша осындай ньюс сондар, жаңа форматтағы сондар барлық аймақтарда жүзеге асырылуы керек. Бертінен Тараз қаласында болдым, Жамбыл облысында көптеген аудандық жерлерде ашылды. Сондықтан Семей жаңа облыс болып қалыптасқанның арқасында мен ойлаймын осы ньюс сондар барлық аудандық деңгейде келесі жылы осыны ашуға мақсат қою керек. Осы халыққа қызмет көрсету орталықтарының жаңа бір форматы, жаңа бір деңгейге шығу керек, өйткені қызмет көрсету біздің мемлекетіміздің басты назарында, басты приоритеттердің бірі. Цифрландыру халыққа қызмет көрсету орталықтары бірегей жүреді. Осы 10 жыл болды, сондармен электрондық үкімет бір ұғым болып кетті. Сондықтан сол ұғымды әрі қарай насихаттап, әрі қарай жетілдіру мақсатында осы сондарды жаңа бір форматқа, жаңа бір форматта, жаңа бір халыққа сапалы қызметтер атқару үшін және де осы ыңғайлы түрде басты мақсаттарымыздың бірі ғой мемлекетіміз. Бөлімшеде мүгедектігі бар жандар үшін де қолайлы жағдайлар жасалған. Ана мен бала бөлмесі. Бөлімшеде тәулік бойы бейне бақылау және тәулік бойы күзет орналастырылған. Бөлме өрт және күзет дабылдарына қосылған. Бөлімшеде қосалқы үй-жайлар бар. Қойма үшеу, мұрағат және сақтау кабинеті жеке. Қызметкерлерді оқыту кабинеті сервер. Ресми пайдалану үшін демалыс бөлмесі де арнайы дайындалып, 70 мың тұрғыны бар Қарағайлы энергетик және тағы да басқа аудандарды қамтиды. Еркен Азатқожа, Сұңғар Толымхан, Арлайын Сақов, ТВ Калды, телеарнасы.
Ағымдағы жылдың 24-ші мамырында Семей қаласының полициясына ер адамның 4-ші қабаттың терезесінен секірмек болғаны туралы хабарлама келіп түскен болатын. Толығырақ келесі бейне материалда. Оқиға орны әуезі полиция бөлімнің учаскелік полиция инспекторлары, полиция капитаны Мырзаханов Медет, полиция лейтенанты Рамазан Темірлан және полиция капитаны Сәрсенбаев Ержан келіп, дереу құтқару операциясына кіріседі. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің қолдауымен дереу қажетті шаралар қабылданды және суицид әрекетінің алды алынды. Белгілі болғандай, облыс орталығының 35 жастағы тұрғыны масан күйде өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Еркен Зайтқожа, Арлан Исаков, Алтай телеарнасы. Масалар мен шіркейлердің жаппай көбеуіне жол бермеу үшін қалада дезинфекциялық жұмыстың екінші кезеңі жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта бейбітшілік аралының аумағы Кіші Ақтөбе ауданы, Холодный ключ, Красный кордон, БСМП, Затон кенті, Ертіс өзенінің жағалауы және Қазқарай ауданы арнайы құралдармен өңделуде. Дезинфекциялық шараларда Семей қаласының мергерлерімен бірлесіп таяз, су айдындары мен сулы батпақты жерлерді өңдеу жүргізілуде. Қазіргі таңда ашық станцияларды, квартиршілік, аумақ көшелер, саябақтар, гүлзарлар, елді мекендер тағы басқа өңдеу басталды. Атап айтқанда әуезов алаңы, орталық саябақ, Қазқарай, Восточный, Жеңіс саябағы, Энергетик шағын ауданы, Семеншілер кентінде де дезинфекция жұмыстары жүргізілді. Бұл дезинфекциялық шаралар жәндіктердің санын азайтуға бағытталған барлық өңдеу үш тур бойынша өтеді. Қала тұрғындары мен қонақтарының жайлы демалу үшін көп адам жиналатын орындарға, саябақтарға, жағалауларға, гүлзарларға және тағы басқа ерекше көңіл бөлінді. Бұл жұмысқа 20-дан астам дезинфектор, биолог, энтомолог, бүріккіш, дезинфекциялық машина жұмылдырылды. Дезинфекциялық жұмыстар үшін құрамында хлорфирипис және құрамында молатион әсер етуші заты бар адамдар мен жануарлар үшін қауіптілік жоқ инсектицидтер қолданылды. Бұл препараттар Қазақстан аумағында қолдану рұқсат берілген тізімге енгізілген. Айта кетейік, масалар экожүйенің бір бөлігі болғандықтан оларды толығымен жоюға болмайды. Бірақ бұл шаралар олардың санын ғана ұрылым азайтуға мүмкіндік береді. Келіп отыр, адамдар кеткенін істеп отыр. Бірінші екінші этапы бұл соңды бір болмаған. Міне енді бұлтырдан бері міне бейін бастап жатыр бірінші кезеп. Мына облыс болғалы рахмет әкімшілікке. Алла бұйыртып енді осы істеріңіз алға бассын. Мына халықтың қамын ойлап бала шағада мына жерде түбірлікті далаға шыға алмай, өзіміз бала шаға өзіміз де шыға алмай қалды. Алла бұйыртып енді жақсылық болсын, істеріңіз оңға бассын. Халықтың қамын ойлағаныңызға көп көп рахмет. Осымен жаңалықтар легі тамам, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.